Жағымды жаңалық. Бүгін Орал қаласының Деркольтінде орналасқан номер 12-ші жалпы орта білім беретін мектебі күрделі жөндеу жұмысынан кейін қолданысқа берілді. Өз парталарына жайғасқан оқушылардың қуанышында шек жоқ. Себебі олар осы уақытқа дейін өзге білім ордаларында қатына оқып келген болатын. Деркольтіктердің қуанышына шаһар басшысы Алтай Көлгінов барып ортақтасып, мектеп ұжымымен бірге ғимарат ауласына көшеттер отырғызды. 12-ші жалпы білім беретін мектеп 1969 жылы бой көтерген және сол уақыттан бері бірде бір рет күрделі жөндеу көрмепті. Сондықтан билік өкілдерінің халықпен кездесу сәттерінде үнемі көтеріліп жүрген жөндеу ісіне биыл жұмыспен қамту 2020 бағдарламасының бірінші бағыты бойынша 258 миллион теңгедей қаражат бөлінген еді. Жалпы үстіміздегі жылы біз 7 әлеуметтік нысанды жөндеуден өткіздік. Ол 3 мектеп. Қаламыздың 3 орта мектебі, ол жерде 3,5 мыңнан астам бала тәрбиеленеді. 3 бала бақша, ол 600-ге жуық бала тәрбиеленеді. Сонымен қатар бір кітапхана. Жалпы 970 миллион мемлекеттік бюджеттен қаражат бөлінді. Бұл біздің әлеуметтік салаға деген жасаған жұмыс. Деркөлдіктердің қуанышына ортақтаса келген шаһар басшысы мектеп ауласында қылқан жапырақты өсімдіктерді отырғызу рәсіміне қатысты. Жөндеуге байланысты алғашқы қоңырауды өзге мектептерде қарсы алғанымызбен ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындықты ақсатқан жоқпыз, дейді бүгінгі күні қуанышын жасыралмаған алтын белгіге үміткер оқушы Әлия Камалова. Біз осыған дейін 26 номер 26 мектепте оқыдық. Ол 8-ші класстан 11-ші класқа дейін жоғары оқу 26 мектепте оқыды. Ал бастауыш сыныптар 45 мектепте оқыды. Орта сыныптары 4 мектепте оқып келді. Әрине де бізге 26 мектепте оқыған ыңғайлы болды. Барынша біз дейтін, бірақ өзіміз мектепте оқығанымызға өте қуаныштымыз. Өйткені өзіміздің жарымыз біздің оқуымызға көмектеседі деп ойлаймын. Және де ЕНТ-ға дайындалуға өте ыңғайлы. Жөндеу жұмыстары қыркүйек айында басталып, желтоқсанда аяқталады деп жоспарланған болатын. Алайда мердігерлер ақ мамық түспей тұрып, ғимаратты мерзімнен бұрын тапсырып отыр. Бұл мектеп егер жөндеуден өтпегенде апаттыға айналатын еді. Сондықтан бұл мектеп бітті. 150 адам жұмыс атқарды мұнда. Бұл жерде 1300 біздің бала тәрбиеленеді. Сондықтан бұл мектептің жөндеу біткені бізді өте қуантады. Әрине кейбір ыңғайсыз екі ай уақыт болды. Себебі балаларды біз басқа мектептерге тасымалдадық. Оған тиісті көліктің барлығы ұйымдастырылды. Сыныптарда алғашқы сабақтарын бастаған оқушылар спорт залы мен жуынатын орындардың жаңадан салынғанын айтады. Сондай ақ есік, терезе, еден мен барлық коммуналдық желілер жаңғыртылған. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы.